Я қымбатты көрермен, біз бұл әңгіменің маңыздылығын ескере отырып, студияда қадірлі мейманымызбен әрі қарай жалғастырамыз. Егер сұрақтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Бұл күнді таңдап отырған себебіміз бүгін 2 сәуір, бүкіл әлемдік аутизм мәселесі туралы ақпарат тарату күні. 2007 жылы бұл күнді Біріккен ұлттар ұйымы өзінің арнайы қарарымен бекітті. Бүгінгі күнде біздің елімізде бұл күнді аса ерекше ыждағаттылықпен атап өтеді. Сол дүниені жүзеге асырып жүрген мамандардың бірі терапист маман Азамат Бақтыбеков бүгін студиямызда қонақта. Азамат, қайырлы таң. Қош келдіңіз. Рахмет. Сіз ерекше балалармен жұмыс істеп жүргеніңізге біраз уақыт болды. Жастығыңызға қарамай бұл саланы меңгердіңіз десек болады. Жалпы терапист деген қандай маман, халыққа түсіндіре кетейікші? Ең бастысы осы айта кететіні, педагог психолог мамандығын бітіріп, психологияны оқып бітіргеннен кейін осы Астана қаласындағы ABC халықаралық балаларды дамыту орталығына жұмысқа орналастым. Бұл жерде біз арнайы курстан өтеміз. Осы аутизммен шалдыққан балалармен жұмыс жасау туралы арнайы курстан өтіп, білімімізді шыңдап, одан әрі осы ABA терапия бойынша балаларға көмек көрсетеміз. Ол терапияның басты мағынасы, мақсаты неде? Әлемдік тәжірибеде осы зерттелініп, қолданысқа қазір қолданылып жүрген ең тиімді әдіс болып саналады. ABA терапия ол ағылшын тілінде Applied Behavior Analysis деп түсіндіреді ағылшынша. Қазақ тіліне аударғанда қолданылмалы мінез-құлықты талдау. ABA терапия бұл адамның мінез-құлық заңдылықтарын зерттеп, оларды оқыту тәсілдерін үйретеді. Бұл жерде аутизмге шалдыққан балаларға жағымды мінез-құлықтарды көбейтіп, жағымсыз, проблемалық, қауіпті мінез-құлықтарды төмендетуге өзінің заңдылықтары арқылы көмектеседі. Және де осы ABA терапия арқылы сөйлеу қабілетін, және де қарым-қатынас дағдыларын, жадын, зейін қабілеттерін дамытуға өзінің септігін тигізеді. Және де академиялық қабілеттіктерін дамытады. Азамат, негізі бұл аутизм мәселесін сіз өзіңіз айтып отырғандай, педагог, психологтар егер коррекция жасайтын болса, яғни сол мәселемен айналысатын болса, оны науқас деп қабылдауға болмайды. Ол баланың дамуындағы бір ерекшелік, дүниеге келгенде пайда болады. Жалпы бұрындары біз жиі естімейтінбіз. Бірақ Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне қарасақ, әлемде 70 миллионнан астам бала аутизм дертіне шалдыққан екен, және 150 баланың бірі осы дертпен дүниеге келеді дейді. Жалпы біздің елімізде ондай балалардың саны қанша? Сіздердің орталықтарыңызда қаралушылардың саны көп пе? Егер біздің орталыққа тоқталатын болсақ, біздің орталықта 10-нан астам балалар тұрақты түрде келіп тұрады. Келіп тұрады. Әлемде осы зерттеушілердің пайымдауынша, осы аутизмге шалдыққан балалардың бірден-бір себебі болуы мүмкін деп, осы жүйке жүйесінің зақымдануы, және де осы тұқым қалаушылықты жатқызады. Ананың жүкті кезінде, туу кезінде алған жарақаттары, нейроинфекциялар және тағы да басқа осы аутизмге шалдыққан балалардың көбеюіне өзінің бірден-бір себебі болуы мүмкін деп есептелінеді. Бірақ та әлі қазіргі таңда нақты бір себебі әлі табылған жоқ. Көбею мәселесіне келетін болсақ, қазір бізде медицина қарқынды дамуда ғой. Диагностикалаудың жақсаруы ерте жастан осы аутизмге шалдыққан баланың танып білуге көмегін тигізіп отыр. Түсінікті. Азамат, енді аутист балалардың ерекшелігін айтып өтейікші. Қазір мысалы біз қоғамда оларды кездестіріп қалсақ, қандай белгілерден тануымыз мүмкін? Және екінші сұрақ, осы орайда аутизмнен айығып кету мүмкін бе? Толық, егер дұрыс терапия қабылдаған болса бала. Ерекшелігі осындай балалардың сырт көзге қарағанда, олар осы шынайы өмірде емес, басқа әлемде жүрген сияқты мінез көрсетеді. Және де өзінің қатарластарына қарағанда, олар өзгеше болады. Кейбір оқушыларда қандай да бір өзгерістерге олар жағымсыз мінез құлық көрсету арқылы өздерін көрсетеді.
Мәселен, эмоцияларын ашық білдіруі мүмкін, ренжіп қалады, жылап қалады. Сондай мінез-құлықтар көрсетуі мүмкін, және де өзін-өзі жарақаттауы мүмкін ондай балалар. Сондықтан да осындай мамандандырылған, осы ABA терапия бойынша жұмыс жасайтын орталықтарға қай жаста анықталады жалпы бұл аутизм ба, жоқ әлде басқа түрі ма? Ол 1 жастан бастап анықталады. Егер ерте жастан бастап анықтайтын болатын болса, мамандардың айтуынша, осы 3 жасқа дейін терапияда жүрген бала осы аутизмнан айығуы мүмкін. Өйткені аутизм ол қандай да бір ауру емес, оны бір емдеп жазылып кету керек, мүмкін емес. Онымен бірге өмір сүру керек, оны қабылдау керек, тек қана оны біраз жылжытып өміріңді жақсартуға болады оқушылар. Яғни 100% емделіп кету деректері әзірше тіркелмеген бе, жоқ әлде ондай да тіркелген себеп жаңағы оқиғалар бар ма? 100% деген олай айта алмаймын енді, бірақ аутизмді жеңіп, ары қарай өзінің өмірін жақсартқан оқушылар көп. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, ендеше байланысқа қосайық, сауалы бар ма екен, әлде айтар тілегі бар ма екен? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Біз сізді тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкум, қазір елі. Сізге қоятын сұрағым бар еді. Мына 7-ші класста оқитын қарындасым бар еді. Сол осы күндері өзінен өзі жаңағы қалып қалады. Мектепте жүрген кезде осымен 2-3 рет қайталаныпты. Енді мектепте жүргенде болады, бұлай өзі үйде жүрген кезде ол болмайды екен да? Бұған дейін ондай жағдайлар тіркелмеген бе еді? Сіздер білмейсіздер ме? Бала күнінде ондай болмаған бе еді? Бала күнінде ондай болмаған еді. Жақсы, түсінікті. 7-ші сыныпта оқитын жиені талып қалатын болған. Ол ең алғашымен осы медицинада диагноз қоятын мамандарға жүгіну қажет. Дұрыс айтасыз. Шамамен ол енді аутизмға қатысы жоқ сияқты, себебі ол туа бітті. Мамандар өз диагнозын қояды, одан кейін барып орталықтарға жүгінеді. Түсінікті, құрметті көрермен, сіз мүмкін болса өзіңіздің жергілікті емханаңызға барып, арнайы мамандардың көмегіне жүгінгеніңіз жөн, себебі бұл аутизмға қатысы жоқ болып отыр. Шамамен. Енді біз әңгімемізді осы жерден түйіндейік. Жалпы, егер аутизмге шалдыққан балалары бар ата-аналар бізді тамашалап отырса, не істеу керек? Жалпы бұл дертпен қалай өмір сүру керек? Сол жайында айтайықшы. Ең алғашымен арнайы мамандар бар біздің медициналық, сол кісілерге осы қандай да бір белгілері көріп жатса, мамандарға жүгініп, қандай да бір диагнозды қойған кезде орталықтарға жүгіну қажет. Осы орталықтар дұрыс жұмыс жасауы керек. Өйткені ең алдымен айта кететіні, осы орталықтардың ABA терапия бойынша жұмыс жасаған кезде сертификатталған супервизор болу қажет. Арнайы BCBA атағын алған маман болу қажет. Сол арқылы ғана осы аутизмға шалдыққан баламен жұмыс дұрыс жүргізіледі. Әйтпесе қазіргі таңда көптеген орталықтар бар өзінің жұмыстарын көрсететін. Сондықтан дұрыс таңдау жасай білу керек. Былайша айтқанда, мамандарға жолығатын кезде де оның сапасын, бағытын тексеріп алған жөн. Азамат, сізге көптен көп рахмет. Алдағы уақытта ісіңіз берекелі болсын дейміз. Сізге қаралушылардың саны азайсын. Қандай да себеппен, себебі енді балалардың ауырғаны дұрыс емес қой. Студиямызға келгеніңізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, бүгін аутизм мәселелерін ашық айту күні, сондықтан да егер сіздердің айналаларыңызда осындай азаматтар болса, бүгінгі сұхбат туралы айта жүріңіздер.